Тараз қаласында автобус жүргізушілері наразылық білдіріп жұмысқа шықпай қойды. Автопарк басшылығының талабымен келіспеген 30-дан астам жүргізуші жолаушы тасымалдаудан бас тартты. Олардың айтуынша автопарк қожайыны күндік жоспарды тым жоғарылатып жіберген. Екі жақтың да өз себебі бар. Қос тарапты тыңдап қайтқан тілшіміздің бейнематериалы. Күнне табатын 2000 теңге, күнне табатын 2000 теңге. 1500 теңге кетеді, 500 теңге, 500 теңге қалтама қалады. Бүкіл маршрутты тоқтатуға кімнің хақысы бар қазір? Тыңдаңшы, қазір мен 2000 теңге берсем азанда оған. Оқушылардың кешке келемін, мен 19000 теңге бере алмаймын, тағы қарыз боламын мен. Жүргізушілерге бекітілген күндік жоспар 19000 теңге. Қақаған қыста мұндай межені орындау қиын дейді көпшілік. Межелі соманы жинай алмағандарға қалған ақша қарыз ретінде жазылған. Жүргізушілер ең құрығанда қаңтар айының қарызын жоюды талап етуде. Бір рейс жасадық, 1700 теңге келді. Қалтамыздан 300 теңге қосып, кешегі 2000 планның беруіміз керек біз. Біз оны қайдан береміз? Жоқ, өлеміз ба? Таң сәріден түнге дейін аптасына 6 күн тоқтаусыз көлік айдайтын жүргізушілер жоспардан басқа шығынның да көп екенін айтады. Күнделікті жанармайға 10000 теңге төлесе, жолсеріктің еңбекақысы мен тамағы тағы бар. Бірақ автопаркі басшылығының да айтар өз уәжі бар. Көліктің барлығы дерлік қарызға алынған. Берешектен құтылған соң ғана күндік жоспарды азайтпақ. Отбасымыздың ішінде балоным бар, запчастим бар, әлі қанша қарызым бар Чимкентке. Шылдан бері әлі кредиті біткен жоқ. Запчасть кредитте. Біткен кезде мен сендерге планды түсіремін. Екі жақ сол күйі келісімге келе алмады. Дауласқан жұртты басу үшін тәртіп сақшылары келіп жетті. Жерде тұрып, былайынан сендердің жаңағы бір мынау осы қызметтеріне, жаңағы жұмыстарына бір кедергі жасағандар, ол заңсыздық. Қазір отделға жүріңіздер барлығыңыз. Сол жақтан барлығымыз ары қарай разбираться етеміз. Наразылық білдірген бір топ жүргізуші мен автопарктың атқарушы директорын тәртіп сақшылары бөлімге алып кетті. Нәтижесінде автопарк басшылығы күндік жоспарды азайтуға уәде етті. Осылайша тоқтамға келген көлік жүргізушілері бүгін қайта жұмысқа шықты. Гүлнұр Қайратқызы, Өміртай Ыбырай, Қазақстан ұлттық арнасы.